Kaderli studentler, bugün zerkanалық жұмыста алдын ала өткен теориялық білімдерімізді іс жүзінде әдістемемен бағанасын түсінеміз. Өткен тақырыбымыз құрылыс материалдарының физикалық қасиеттері. Соның ішінде бірінші тақырыбымыз материалдың тығыздығын анықтау. Табиғатта құрылыс материалдарының ішіндегі тастар көбіне көбік болып келеді. Сол себепті оның толық көлемдік салмағын анықтау қиындап соғады. Сол себепті зерттелетін тас материалды ұнтақтап, кептіргіш шкафта 105 градуспен кептіріп, толық кептіріп болғаннан кейін арнайы ыдысты алдын ала өлшеп алып, оның салмағын біз таразыда алдын ала өлшеп алғанбыз 65 грамм. Осыған ұнтақталған табиғи тастарды, ұнтақталған кеуектерін толық құтылған ұнтақталғанды осының ішіне толтырып таразыға өлшейміз. Таразы өлшегенде осы әдіспен бірге оның салмағы 173-те 18 грамм болып салмағы есептеледі. Оны бөлек жазбалады. Сонан соң ыдыстың өзінің таза салмағы 65 грамм ығыстырғанда осы зерттеліп отқан топырағымыздың салмағы 108-де 18 грамм болып шықты. Мәнісі қалай? Алдын ала Le Chatelier Candelot арнайы осындай пробирканы, колбаны ойлап тапқан. Бұл колбаның кеңірдегінде кеңейтілген жері бар. Бұл кеңейтілген жерінің сыйымдылығы 20 сантиметр куб. Қалайша, астында осы кеңейтілген астында рискісі бар, белгісі бар, шкаласы бар. Және кеңейтілген жерінде тағы да белгі рискісі бар. Осы аумақ 20 сантиметр куб. Осының ішіне суды толтырып, астыңғы рискіге дейін толтырамыз суды. Міне осы колбасы. Енді өлшенген зерттеліп отқан біздің ұнтақты ішіне ақырындап себелеп саламыз. Міне себелеп салғаннан кейін үстіңгі рискіге дейін толтырамыз. Сонда осы топырақтың сыйымдылығы 20 сантиметр куб шықты. Қалған топырағында қайтадан таразыға өлшейміз. Аналитик таразыда соны мәнісін жазып қоямыз. Енді бұл әдіс қайтадан ойланып тапқан. Өздеріңіз білесіз, мектептерде мұғалімдеріміз түсіндірген шығар. Архимедтің эврика деген. Ертеректе патшаға бір ұста алтын тәжді сыйға тартты. Патша осының тазалығы, таза алтын ба, жоқ па, соны тексертемін деп, өзінің ғалымдарына, өзінің адамдарына тексерткен десе, ешқайсы толық табылмаған. Талай адамның басы кеткен сол. Ақырайында осы әдісті табатын Архимед сол ғана табылған шығарды, Архимедке жүктейді. Архимед сол тәжді алып, былай қарап, оны өлшеп, салмағын өлшейді. Ал енді көлемін табайын десе табылмайды. Себебі өрнектелген, ойықтары бар, көлемін таза табылмайды. Әбден шаршағаннан кейін салқындайыншы деп ваннаға барып суға түссе, ваннадағы су сыртқа шығып кеткен. Қуанғанын ат түрген эверке деп ойлап айқайлап жүр. Не себепті? Сөйтсе, менің көлемім, мына су ығысқан су менің көлеміме сәйкес келеді екен деп,
сол дәрісті алады, арнайы шыны ыдысқа шкалалар бар, соған белгілі бір суды құйып, соның ішіне тәріс салған кезде тәріздің көлемі суды ығыстырады, белгілі бір сыйымдылыққа дейін. Міне, сол ығысқан су тәріздің көлеміне сәйкес келеді. Олай болса, алдын ала өлшенген алтын тәріздің салмағы белгілі, көлеміне бөлінген кезде оның тығыздығын, яғни көлемдік салмағын тауып, мынау таза алтын екен деп дәлелдеп береді. Дәл осы әдіспен ешателия осылай ойлап тапқан. Сіздерде қарапайым өздеріңізді жасауларыңызға болады. Мәселен, мынандай пробирка болса, үйде немесе шыны ыдыс ішінде бөліктері болатын болса, соның ішіне суды белгілі бір мөлшерде құйсаңдар, мәселен, мынада 60 мл. Осының ішіне шыны дұрыс емес, көлемін анықтау қиын, кәдімгі керамзит, көгөк материал, соны үйде, мысалы, қарапайым таза болса да, өлшеп алсаңдар, соның салмағын анықтай аласыздар. Сөйтесіздерде, мына пробирканың ішіне салып жіберсеңіз, төмендегенге судың деңгейі көтеріледі, белгілі бір сыйымдылық көтеріледі. Ол сыйымдылық оның ығысқан су материалдың көлемін анықтайды. Бұлай болса, алдын ала өлшенген осы материалды сол ығысқан көлемін өлшеңіз, мына зерттеп отқан материалдың көлемдік салмағын, яғни оның тығыздығын анықтайсыз. Бұл қарапайым әдіс. Ал мына ғылыми әдіс ешателияның тапқан, ойлап тапқан әдіс. Сонымен, нақты тығыздық дегеніміз материалдың абсолюттік тығыз кезіндегі салмағының оның көлеміне қатынасы бұл оның нақты тығыздығы. Формула бойынша ро ол материалдың таза тығыздығын көрсететін формула ро тең болады. Зерттеп отқан материалдың массасы сол ығысқан судың көлемі сол материалдың көлеміне тең. Олай болса, массаның көлеміне қатынасы сол материалдың көлемдік салмағын анықтайды. Қазір сіздерге көрсететінім осы жасаған тәжірибемізді есеппен дәлелдеп көрсетейін. Енді жасаған тәжірибемізді мына аналитикалық жолмен дәлелдеп береміз. Яғни ұнтақтың массасы 108,8 грамм. Қысып шығарылған көлемі, судың көлемі, ол ығысқан бір материалдың таза көлемін көрсетеді. Яғни ол алдынан айтқанымыз кеңейтілген жері 20 сантиметр куб. Ұнтақтың қалдығының салмағы 55-те 3 грамм болды. Толтырылған ұнтақтың массасы 53-те 3 грамм. Шын мәніндегі тығыздығы ро тең болады М1 алынған емегі бөлінген ығысқан судың көлеміне. Яғни 108-те 8 минус 55-те 3 бөлінген 20, ығысқан сыйымдылығы 20, одан шыққаны сан мәні 2,168 грамм сантиметр куб. Бұл осы зерттелген материалдың көлемдік салмағы, немесе 2680 килограмм метр куб. Осы менің жасаған зерттеуіміз теориялық білімді толықтырады деп сенемін. Зерттеп болғаннан кейін біз аналитик жолмен сіздерге көрсеттік. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Келесі сабақта кездескенше сау саламатты болыңыздар.